Дұрыс тақырыпты біз әрі де жалғастыра жатармыз. Бізде қазір екінші негізгі басты мәселе тағы бір тақырыбымызға қарай ойсайық. Қазақстанда астық экспортына ешқандай шектеу қойылған жоқ. Ауыл шаруашылығы министрлігі өкілі журналистерге берген сұхбатында міне осыны анық айтты. Ведомство қызметкерлері тек Ресейден жеткізілетін бидайды қазір алдыру біраз қиын болып тұрғанын айтып жатыр екен. Соның кесірінен Қазақстандағы кейбір ұн өндірушілер қиналып жатыр. Енді осыған байланысты жаңағы министрліктің тікелей мәлімдемесінен тыңдап көрсек. Жақсы. В настоящее время никаких ограничений либо запретов на вывоз это зерновых культур, пшеницы и также муки в Казахстане нет. Қазіргі уақытта астық пен ұн экспортына ешқандай шектеу қойылып отырған жоқ. Тек Ресейден жеткізілетін бидайды біздің тарап ала алмай отыр. Қазақстанның кейбір ұн өндірушілері көрші елдің бидайына тәуелді. Сол себепті олар Ресейден астық ала алмаған соң, біздің бидайды экспортқа шығаруға шектеу енгізу керек деген бастама көтеріп отыр. Бұл мәселе біздің назарда ведомствоаралық комиссия құрылған тараптармен келіссөз жүргізілді. Енді Ресей үкіметі нақты шешім қабылдау керек. Көп ұзамай Ресейден қайта бидай жеткізіле бастайды дегенге сенеміз. Қымбатты көрермен, хабар 24 телеарнасының эфирінде күн тәртібі, ал біз хабарымызда астық экспортындағы ахуал тақырыбымен одан әрі жалғастыратын боламыз. Әрі астық экспорттаушы елдер Ресей мен Украинадағы жағдайға байланысты депутаттарымыз елдегі астық экспортына шектеу қою мәселесін көтере бастағаны белгілі. Себебі бұл жағдай отандық шаруаларды тығырыққа тіреуі мүмкін және азық-түлік қауіпсіздігіне айтарлықтай зардабын тигізбек. Ендеше тақырыпқа атсалысып пікір білдіріп отырыңыздар. Ол үшін экрандағы QR кодты сканерлеп тікелей эфирдегі YouTube көрсетіліміне өтсеңіздер болады. Ал мен студия қонағы мен әңгімемді одан әрі жалғастырамын. Бізде естеріңізге сала кетейін, студиямызда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Айбек Паяев мырза. Одан әрі жалғастырсақ, астық экспорты. Енді әлемдегі қалыптасқан және Украина мен Ресей арасындағы қазіргі жағдайды біліп отырсыз. Бұның салқыны әлемдік азық-түлік бағасына айтарлықтай әсер етіп отыр. Оның ішінде астық экспортына. Енді бұл екі елде әлемде астық экспорттаудан көш бастап тұрған мемлекеттер. Демек, біздегі жағдай қалай өрбиді? Енді осы мәселені бірден бір көтерген депутаттың бірі өзіңізсіз. Не айтасыз? Астық экспорты керек пе? Әлде өзімізге ішкі нарықты қамтамасыз етуге ертең жетпей қала ма, қалай болады? Мен сізге айтайын, шүкір жеріміз көп қой. Егер астықты біз мол өндіріп жатсақ, өзімізді біріншіден қамтамасыз етсек, халқымызды. Мына өзіміздің диірмендерді қамтамасыз етсек, баж салығын енгізіп сатуға неге болмасқа? Неге баж салығын деп отырмын? Мына бүгінгі геосаяси, геоэкономикалық жағдайға байланысты. Біз бұны ұтымды пайдалануымыз керекпіз. Ол деген сөз қалай? Мына қазір уақыт деген зымырайды. Тағы да ертең мынау біздің ауыл шаруашылық министрлігі себеп салдармен күресіп жүрмесе, ондай бір рет болды дейсіңіз де болса, картопқа байланысты. Картопты соншама экспорт қатты шығарып жіберіп біз. Өзімізге картоп жетпей қалған есіңізде ма? Иә, оңтүстік өңірлерде әсіресе. Осы сәбізден бе? Осы сабақты өздері құлақтарын алтын сырға ретінде алса, назарына алса деп айтамын. Неге? Өйткені біздегі бидайдың молшылығын біріншіден нақты білу керек. Екіншіден мен ойлаймын, бидай сатқаннан гөрі мемлекетке ұн сатқан пайдалы. Өзің қараңызшы, біз бүгінгі біздің мемлекетіміз өңдеп, өңдеп. Біз енді бүгінгі мемлекетіміз шикізат қорларын айналып баратқан мемлекеттің біреуі. Біз мұнай сатамыз. Шикізаттық мемлекет. Мұнай сатамыз. Неге мұнай өнімдерін өндіріп, мұнай өнімдерін сатпасқа? Мысалға, одан кеше президент нақты тапсырма беріп, сынға да алды Самұрық қазынаны. 30 жылда мұнай мемлекеттің біріміз, дүние жүзіндегі беделді мемлекеттің біріміз мұнай саласындағы. Мұнай химиян дамытпадық. Совет одағынан қалған 3 завод бар бізде мұнай өндіретін. Ал неге біз осы 30 жылда керемет бір 4-ші завод салмадық? Біріншіден халыққа тиімді энергоресурс болады. Екіншіден экспорттайық оны. Ол деген сөз қаншама жұмыс орны ашылады. Экономиканың қарқын дамуына үлес қосады. Енді қараңыз, бағанағы неге келейік мына біздің астыққа? Иә, сізге белгілі бір шаруалар шығыпты. Шықты. Мына бізге Павлодар облысының шаруалары шықты бізге осы мәселені алаңдатып. Неге? Өйткені біз бір аптаға жетеді біздің мөлшеріміз. Одан кейін банкрот боламыз дейді. Ауыл жерде қанша адам жұмыс істеп жатыр қазір? Сол енді мемлекетке ол да ауыр бір қиындық болады қазір адамдар жұмыссыз қалса. Көрдіңіз ба? Ал сол себепті мемлекетте бағана үкімет, оның ішінде мынау министрлік, тиісті министрлік, тек қана ауыл шаруашылығы емес, экономика. Бізде ұлттық экономика деген министрлік бар.
экономикамыз аргай дамымаса, ондай министрліктің керегі не деймін ғой мысалға. Солар талдау керек. Бізге бағанақ дермен салсақ, дерменнің қасында бірінші жұмыс орналастырады, одан кейін біз неге макарон шығартат басқа? Мысалға, соңғы өнім қыруар ақша бюджетке келеді. Жұмыс орындары ашылады. Диверсификация экономика дейді ғой, сол болады бізде. Мына өткенде өзіңіз білесіз, біз талай рет айттық, диверсификация жасаймыз, қанша қыруар ақша бөлінді, ештеңе жасалмадық. Амына егерде өнеркәсіптер біз сапалы жасасақ, ол біріншіден сізге айтайын, жұмыс орны тағы да халыққа тұрақты жұмыс орны, экономикаға сапалы тиімі, одан кейін салық та түседі. Міне осыған біз жұмыс жасауымыз керек біз. Міне Өзбекстан қалай дамытып отыр? Мен сізге айтайын, мысал ретінде. Бүгінгі Өзбекстанда 8 теңге светке. Осы саланы дамыту мақсатында бізде 24 теңге. Бізде свет Өзбекстанға қарағанда аз ба екен соншама? Міне көрдіңіз бе? Екінші оларда транзитке байланысты өздеріне мысалға 20 немесе 24 есімде емес нақты, а бізге 51 немесе 54 қойып қойған транзитті. Сонда қалай біз негізгі қай жеріміз кем? Оны шығаратын мемлекеттің біреуіміз біз Түркиядан кейін. Былай нақты статистикамен сөйлесек. Ал енді қараңыз, Ауғанстан алады бізден бірінші, одан кейін Өзбекстан алушы еді. Басқа да мемлекеттер. Ал енді олар өздерінде қазір жермен дамытып жатыр. Бізден бидайды алады, бидайды алуға жеңілдік қойған, а ұнды кіргізуге баж салын қойған. Сонда мемлекеттік реттеу бар сапалы, халықтың мемлекеттің мүддесін көтеру қорғау мақсатында. А бізде неге жоқ? Ауғанстанда айтып жатсыз, қазір бұл елдерге тікелей тоқталатын боламыз, ары қарай жалғастырамыз. Павлодарды айттыңыз ғой, жаңа Павлодардың шаруалары шықты деп. Осы Павлодардан міне Ертіс өңірінің ұн өндірушілері шикізатсыз қалуы мүмкін деп дабыл қағуымызға болады. Мысалы қоймадағы астық қоры 2 аптаға ғана жетеді екен, жаңа өзіңіз айттыңыз. Себебі ішкі нарықтағы бидайдың басым бөлігі экспортқа шығады, салдарынан аймақта ұн комбинаттарының жұмысы тұралап, жүздеген адам жұмыссыз қалатын сияқты дейді. Өндірушілер мәселені шешу жолдарын өздері ұсынып жатыр. Ұн шаруашылығының базынасы мен талап тілегін әріптесім Ақмарал Есімханова тыңдап қайтқан еді. Ендеше сюжетке назар аударайық. Жақсы. Ербол Досыбаев басқаратын кәсіпорын бірінші сұрыпты әлеуметтік ұн өндіреді. Танымал маркалы өнім өзге өңірлерге де жөнелтіледі. Бұған дейін шикізатты шетелден алатын. Көрші елдермен алыс-беріске шектеу қойылғандықтан қазір ішкі нарықтағы бидайды ұнға айналдырады. Бірақ жергілікті шаруалар кәсіпорынның сұранысын өтей алмайды. Әрі отандық астықтың шетел асатыны құпия емес. У нас производительность 120 тонн. Жылына 120 тонна ұн шығарамыз. Биыл жылдық қуаттылығымызды жаба алмаймыз деп қорқып отырмыз. Шикізат аз, сондықтан кәсіпорын жабылып қалуы мүмкін. Әзірге бір аптаға жететін шикізатымыз бар. Үкімет қолдау білдірмесе, аймағымыз әлеуметтік ұнсыз қалуы мүмкін. Бұл бүгін туындаған мәселе емес. Өндірушілер соңғы жылдары жергілікті шаруалар өсіретін астықты экспортқа шығаруға шектеу қоюды сұрап келеді. Сонымен қатар алтын дәнді шетел асыруға баж салығын енгізуді ұсынуда. Кәсіпкерлер механизм саладағы жағдайды тұрақтандырады деген сенімде. Соңғы жылдары ресейлік шикізатты өндеп жатырмыз. Себебі біздің бидай шетелге кетеді. Бұл жағдайдың салқыны бізге тиіп отыр. Ал салық төлеп жұмыс орындарын ашатын отандық өндірушілер астықсыз қалып отыр. Біз үкіметтен экспортталатын бидай көлемін 1,5 миллион тоннаға азайтуды ұсынып отырмыз. Бұл елдегі барлық ұн тартушылардың тілегі. Өңірде 20-ға жуық диірмен бар. Олардың жылдық сұранысы 500 мың тонна шикізат. Ал жергілікті шаруалар бір жылда 750 мың тоннадан астам өнім жинайды. Сұранысты өтеуге мүмкіндік бар. Дегенмен бизнесті нарық реттейді. Шаруалар өнімді сыртқа шығаруды жөн санайды. Облыстық жауапты мекеме ұн тартушыларға 50 мың тоннадан астам бидайды қайта өңдеуге уағдаласқан. Бірақ бұл теңізге тамған тамшыдай. С нашей стороны подписываются меморандумы. Жергілікті тауар өндірушілермен ішкі нарықты әлеуметтік нанмен қамту мақсатында меморандумдарға қол қойдық. Мақсат астықты тұрақтандыру қорын қалыптастыру. Кәсіпкерлердің ұсынысынан хабардармыз. Өз тарапымыздан салалық министрлікке хат жолдадық. Бұл сұрақ сыртқы сауда саясаты мәселелері бойынша өткен ведомствоаралық отырыста да көтерілді. Бұл Павлодар, солтүстік Қазақстан, сондай-ақ Қостанай облыстары үшін ортақ мәселе. Проблема үкіметтік деңгейде шешілмесе, елдің азық-түлік қауіпсіздігіне қауіп төнуі ықтимал, дейді өндірушілер. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Мырза, енді көріп отырсыз мәселені, жаңа естідіңіз, өздеріңізге шыққан шаруа қожалықтарының бірі. Ойыңыз қандай? Енді мен сізге айтайын, әрине өте қиын. Бұл мәселе. Мына біздің кәсіпкерлердің дабыл қаққаны, оны үкімет
7 арада тез шешим кабылдап, я колдоо көрсөтпөсө эртен канчама мекеме банкрот болот, канчама халк жумушсуз калат. Осуну ойлоо керек. Алдын ала жумуш деген осу себеп салдар менен күрөшүү эмес. Мисалга айтайын сизге, баш салын эңгизсек, мен айтып кеттим гой, колмакты бюджетке каражат түшөт. Қосымша. Жаң Ауғанстанда айттыңыз, осы жерде ары қарай жалғасты. Мына қараңыз, бағана Ауғанстанда айтты, 70% біздің ұн Ауғанстан кетеді екен. Көрдіңіз бе, 70%. Ал енді бағанағы мысалға біздің осы бидайға баж салып қоймағандықтан көп мемлекеттер өздері сол бидайды алып, ұн деп сол жаққа сатып жатыр. Біздің нарық кетіп жатыр. Көрдіңіз бе? Бұны неге реттемейді біздің? Мысалы Өзбекстан. Мысалы Өзбекстан. Мына өздері қазір салып жатыр, мына қараңыз, олар жағдайын бәрін жасаған. Мен айтып кеттім мына 20 доллар бағана транзитіне, а бізге 54. Мысалға бізде мақтан алып өтеді олар. Біздің қолмақты жолымыздан. Олды ол жердегі транзит өте сөмен. Сонда біздің министрліктер неге айналы түрде шаран қолданбайды? Мен қарсы емеспіз. Барлық мемлекетпен тікелей қарым-қатынаста дамуымыз керекпіз. Бірақ та сатпай, бірақ та неге біз өзіміздің мемлекеттік мүддені, халықтың мүддесін қорғамаймыз? Көрдіңіз бе? Баш салын қойсақ, бұл жерде ешқандай қиындық қоймайды ғой трейдерлерге. Түсінесіз бе? Керек десеңіз, мемлекетке қосымша қаражат келеді. Одан кейін мына біздің жермешілерге ең басты ұнды бірінші бидайды жермешілерге қамтамасыз ету керек. А қалғанын біз сатайық. Міне сондай мемлекет тарапынан шаралар қолданылу керек. Ал бағанағы көп ауыл шаруашылық қожалықтары мысалға жермеге берімге дейтін азаматтар болса, түскен қаражаттан соларға субсидия берейік мысалға. Оны да реттеуге болады. Ең басты мәселе шикізатты емес, соңғы өнім шығарайық. Міне сол мемлекетке ауқымды пайда келеді. Украина мен Ресейдегі жаңағы тосқауыл өздерінің шектеу қоюы экспортқа бізге қаншалықты зиян тиеді? Бізге ол керісінше мүмкіндік емес пе? Жоқ, экспортымызды әлеуетті арттыруға. Мен сізге айтайын, мүмкіндік әрине. Мүмкіндік болғанда енді баж салығын енгізу арқылы мемлекетке қосымша салық түсіретін. Онды өзіміздің диірмендер өңдетіп, халыққа тиімді нан беру мүмкіндігі бар. Ол бір. Екінші мен сізге айтайын, Ресей шектеу енгізді ма? Біз импорт тауарларына өзіміз білесіз, бізде өндіріс дамымағандықтан көп тауар импорт. Енді бағанағы инфляция болмау үшін, халыққа бағана баға өсіп кетпеу үшін. Мына сол импорттағы бағанағы кедергінің бәрін алып тастау керек. Баж салығы бар оның ішінде. Осы мәселеге қайтып келуіміз керек. Бір сөзбен айтыңызшы, биылғы шығым қалай болады? Енді сіздің жоспарыңыз бар, бірақ сөзбен қорытындылап. Биылғы шығым астыққа баға берсеңіз. Биылғы шығым, мен сізге айтайын, әлі де кеш емес, міндетті түрде баж салығын енгізіп сапалы реттеу керек. Ең бастысы халықтың жағдайы, халыққа тиімді бағамен нан да болу керек и ән де болу керек. Айбек мырза, ісіңізге береке берсін. Біздің студиямызға келіп әсерлі әңгімемізбен бөліскеніңізге сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Аман жүріңіз. Сіздерге де рахмет. Ресей мен Украинадағы жағдайдың салқыны қанша уақытқа созылатынын болжау әрине қиын. Енді екіншіден дағдарыс қиындықпен қатар мүмкіндіктерге де жол ашатынын ескеру керек. Ал бар үмітіміз биылғы аштық шығымының көлемінде. Астығымыз көп болсын. Осымен бүгінгі күн тәртібі тәмам. Эфирде есен сау жолығайық.